Мұны Берік Әлбай деген атақты ағамыз. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Қош келдім. Қош келдік. Бұны мені ойбай Берік деген көкем бар, оның жаңа музейін барып көрмесең, Санжар, сен өмірің жарты ғұмыр зая кетті дегеннен кейін мақұл деп келдім. Мына сіздер көріп отырған жер дүкен ғой енді, бұйымдардың сатылатын жері. Бұл жері онша қызық емес енді. Бұны енді кейін әйелдер қызықтап бірдеңе алам десе келер, болмаса қамшыны қызықтағандар болса келер. Бірақ гәп онда емес. Гәп мында. Мына жақтағы музейді көрдіңіз ба? Оригиналдарды. Әшекей дүниелері, қысқаша айтып кетсем, Қазақстан жеріндегі әшекей бұйымдарды біз 5 типке бөлеміз. Территориясына байланысты оңтүстік, солтүстік, шығыс, батыс деген сияқты. Солардың үлгілері әшекей әйел адамдардың, ер адамдардың әшекей дүниелерінің оригиналдары. Мына оригиналдың бәрін Берік ағамыз кәдімгі фанат болып тұрып тапқан таянған ақшасын бәріне 40 жыл бойы ма 50 жыл бойы сатып ала берген ақырында ол мынандай музейге айналып кеткен ғой, көбейіп кеткен соншама. Бұның енді санына түбіне жете алмайсыз. Мына көрдіңіз бе кимешектердің өзін оригиналын қаяқтан тауып алған. Енді бұл ештеңке емес енді. Мына қалқаннан ары қарай өтсеңіз, мына жақта қызықтың көкесі болады. Мына шебердің өзінің жасағандары. Мынау ескі домбыралар бар ма? Мына сәукелден сатып алам деп ойлап қалмаңыз, $10,000 тұрады. Жоқ, құны жоқ. Құны жоқ па? $10,000 деп мен ұрып жібердім. Мына ер тұрмандары жасаған, алтынмен аптап, күміспен қаптады деген тура мағынасында. Мына айбалтаны көрдіңіздер. Мына сәукелі де сондай. Шебер атасы. Бүйтіп келеді тағыны. Мына Атыраудан келген ада ер деп айтады. Енді сүйекпен қаптаған асадалдарды көресізді. Абай атамызды көресіз, Абай атамыздың өзі тартқан домбыра деп айтады енді. Бір заманда Ташкенттің қазағына Абай атамыз өзі сыйлаған деп ұрпақтарына сатып алдым деп айтады. Және бұның құжаты да бармыш. Мына жақтың бәрі міне қылыш, найза, оригинал, бәрі түп нұсқадан жасалғаны бар, табылғаны бар, қазылғаны бар. Өсіп келеді тағыны. Бұл енді келесі бөлмеге өтіп кетеді. Сіз енді мына музейді мына жағына қарай шығатын болсаңыз, мына жақпен айналып келесіз да, мына ер тұрмандарға келесіз. Мына күміспен қақтай берген. Мына қылыштың бәрі оригинал. Қаяқтан қазып алып, қаяқтан тауып алып, қаяқтан жинайды. Мына қолмен жазылған орта ғасырлық құрандарды сатып алам деп тіпті ойламаңыз. $100,000 басталады бағасы. Мыналардың бәрі білезіктер, бір жағы Түркменстан, бір жағы Дағыстан кете береді. Мына енді ер тұрмандар енді бұл бөлек әңгіме. Мынаны қараңыз, мына қалай жасаған. Мынаны қараңыз.